Оралда қоғамдық көліктің қатысуымен жол апаты болып, 13 адам зардап шекті. Газель микроавтобусымен жеңіл көлік қала шетінде соқтығысып қалған. Апаттан жарақат алғандар қатарында 5 бала бар. Зардап шеккен 2 жас жігіттің жағдайы ауыр, дейді дәрігерлер. Апат бүгін таңертең сағат 9 шамасында болды. Nissan Tiana көлігін тізгіндеген жүргізуші жүйткіген күйі қарсы бағытқа шығып кеткен көрінеді. Сөйтіп нөмірі 1-ші бағыттағы жолаушы толы газельге барып ұрлады. Салдарынан жеңіл машинаның жүргізушісі мен ішіндегі 2 адам, сондай-ақ автобустағы 10 жолаушы зардап шеккен. Олар бірден ауруханаға жеткізілді. Оқиға орында полицейлер мен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жұмыс істеп жатыр.